Ассаламу алейкум, қадырменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурлы аудармада Марат Жақсылық бүгін көретіндеріміз. Тәуелсіздік бәрінен қымбат. Бүгін Егемен Қазақстан газетінде ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың мақаласы жарияланды. Елімізде 1 қаңтардан бастап бірқатар жаңа заң күшіне енді. Енді зейнетақы, жалақы сынды міндетті төлемдер жаңа жүйемен беріледі. Дертті дәл анықтайды. Талдықорғандағы көпсалалы облыстық балалар ауруханасына компьютерлік томограф қойылды. Тәуелсіздік бәрінен қымбат. Бүгін Егемен Қазақстан газетінде ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың дәл осындай тақырыппен көлемді мақаласы жарияланды. Туынды арқауы тәуелсіздіктің 30 жылдығы. Мемлекет басшысы өткенді пайымдап, болашақты бағдарлапты. Оқырманмен ашық ой бөлісіпті. Тәуелсіздіктің 4-ші 10 жылдығының баянды болуына кепіл алғы шарттарды атапты. Президент мақаласы 4 бөлімнен тұрады. Бағдармен белес, таным мен тағылым, қоғам мен құндылық ұлағатпен ұстаным. Тәуелсіздіктің 30 жылын 3-10 жылдыққа бөліп таразылаған. Жеткен жетістіктер, бағындырған биіктер. 4-ші 10 жылдықтағы меже міндеттерді де белгілеген. Мақсат – қуатты ел, кемел, халық болу, ол үшін ұрпақ тарихтан тағылым алуы тиіс. Президент отандық телеарналарға сан ғасырлық тарих туралы салмақты дүниелер түсіруге тапсырма берді. Бүгінде әлемдік киноиндустрияда тарих тақырыбындағы сценарийлерге сұраныс жоғары. Американың да, Еуропаның да айтулы оқиғалары туралы фильмдер өте көп. Қазір Netflix, HBO және басқа да алпауыт компаниялар Азияға бет бұруда. Осы орайда біздің де шежіремізде ауқымды фильмдерге арқау болатын маңызды белестермен оқиғалар баршылық. Мысалы, әлемдегі ең қуатты империялардың бірі болған Алтын Орда тарихы байын тұрған жоқ па? Бұл мәселеге болашақта кино саласының мамандары баса назар аударғаны жөн. Қазақ үшін тоқымдай жердің өзі қымбат, бір уыс топырақтың өзі алтын. Қасым Жомарт Тоқаевтың сөзі. Президент халықты жер тағдырына алаңдамауға шақырды. Жерге байланысты бәріміз айқын білетін және бұлжымайтын ақиқат, қазақтың жері ешбір шетелдіктің меншігіне берілмейді, ешқашан сатылмайды. Осыны әр азаматымыз санасына берік сіңіруі қажет. Келесі жылы жер кодексінің жекелеген нормаларына қатысты енгізілген мораторийдің мерзімі аяқталады. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді айналымға енгізіп, халықтың игілігіне жарату өте маңызды мәселе. Сондықтан биыл жер мәселесі жөніндегі комиссияны құрып, соның аясында бір байламға келген жөн. Әлихан Бөкейханұлы ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деген. Мемлекет басшысы өміршең даналықты қаперге қайта салыпты. Жастар тағылым алса дейді, дарынды білімді жастардың ел мүддесіне жұмыс істейтініне сенімді. Жас келсе іске дейді халқымыз. Жастар қашанда тың идеялардың қайнар көзі, оң өзгерістердің қозғаушы күші. Сондықтан өскелең ұрпақтың осындай әлеуетін дұрыс арнаға бағыттап, тиімді пайдалануымыз керек. Осы орайда президент жанындағы жастар кеңесінің қызметін жандандырған жөн. Оны білікті әрі білімді жастарды жұмылдыратын жүйелі жұмыс алаңына айналдырамыз. Бұдан бөлек мен азаттық жылдарында дүниеге келген әлі танылып үлгермеген талантты жастарды қолдау мақсатында тәуелсіздік ұрпақтары атты грант тағайындауды ұсынамын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Барлық игі істер мен жаңашыл бастамалар қазақ халқының игілігі үшін. Тәуелсіз ел ғана жер бетінде өз тарихын жоймайды. Ол үшін ел бірлігі керек. Сондықтан тәуелсіздік бәрінен қымбат деген сөз ұранға айналуы тиіс дейді Қасым Жомарт Тоқаев. Әзиза Ғазиязқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Елімізде 1 қаңтардан бастап бірқатар жаңа заң күшіне енді. Енді зейнетақы, жалақы сынды төлемдер жаңа жүйемен беріледі. Әлеуметтік салада маңызды өзгерістерді Кәмшат Мұхамеджан шолып шықты. Жаңа жылдың басты жаңалығы жалақы. Осы айдан бастап мұғалімдер еңбекақысы тағы 25%-ға өсті. Бұл өзгеріс тек мектеп қана емес, балабақша, колледждер мен жоғары оқу орындары педагогтеріне қатысты. Мұнымен қоса заңнамада көрсетілгендей, мұғалімдер біліктілік санатына қарай жалақының 30%-дан 50%-ға дейінгі көлемін қосымша тағы алады. Пәнді ағылшын тілінде жүргізгені, дәптер тексергені, сынып жетекшілігі үшін де қосымша ақы төленеді.
Қаңтардың бірінен бастап жасына байланысты зейнетақы төлемдерінің мөлшері мен еңбек өтілі үшін зейнетақы төлемдері де 7%-ға өседі. Республикалық бюджетке енгізілетін жаңа заң жобасы бойынша ең төменгі жалақы 42500 теңге, ең төменгі зейнетақы 43272 теңге болып бекітілді. Көп күткен игіліктің бірі зейнетақы жинағының қаржысын пайдалану. Президенттің бұл бастамасының жүзеге асырылуын халық асыға күткен еді. Заңнама күшіне ене сала, талайы қордағы қаржысын санамалап, кім қалай алады деп бас қатырғаны рас. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі бастаманың барысын былайша түсіндіріп берді. Зейнетақы жинағын пайдалануға үміткер азаматтар үш санатқа бөлінеді. Біріншісі, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жинағы бар. Тиісті жаста жергілікті шегінен асатын соммасы бар жұмыс істейтін азаматтарға жинағының бір бөлігін пайдалана алатын құқық беріледі. Елімізде осындай 760 мың шамасында азамат бар. Орта есеппен бір адамға 2 миллион 300 мың теңгеден келеді. Белгілі бір сома салымшының шотында қалуы тиіс. Ал екінші санат зейнеткерлер, олар зейнетақы жинағының 50%-ын ала алады. Ол үшін базалық зейнетақы мен мемлекет тарапынан қосылатын зейнетақыны қоса есептегенде, сомма зейнетке шығар алдындағы табыстың 40%-нан кем болмауы керек. Мұндай қазақстандықтар саны бүгінгі күні 170 мыңнан асады. Орта есеппен олардың әрқайсына 500 000 теңгеден тиеді. Үшінші санатқа жататындар зейнетақы аннуитетін рәсімдеген және қорда жинағы бар азаматтар. Онда орта есеппен 23 мың адамның әрқайсына 2,5 миллион теңгеден келеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің есептеуінше 30 жастағы азаматтар үшін жиналған болуы тиіс қаржының шекті мөлшері 2 миллион 518 мыңды құрайды. Азамат осы ақшаның үстінен қажетіне сай қаражат ала алады. 30 жастағылар үшін 2 миллион 518 мың, 35 жастағылар үшін 2 миллион 961 мың, 40 жас 3 миллион 437 мың, 45 жас 3 миллион 947 мың, 50 жас 4 миллион 495 мың, 55 жас 5 миллион 84 мың, 59 және одан жоғары жастағылар үшін 5 миллион 586 мың теңге болып бекітілген. Жәрдемақыда да жаңалық бар. Енді жас аналар үшін бірінші немесе үшінші баланың туылуына бір реттік төлем 110 800 теңгеге дейін. Төртінші және одан көп балалар үшін 183 700 теңгеге дейін өседі. Көп балалы аналарға ай сайынғы жәрдемақыда көбейтіледі. 4 балаға 46 700 теңге, 5 балаға 58 400 теңге, 6 балаға 70 100 теңгеге дейін берілмек. Биыл біраз азамат салықтан босатылады. Нақтырақ айтсақ, арнайы салық режимін қолданатын микро және шағын бизнес субъектілері 2020 жылдың 1 қаңтарынан 2023 жылдың 1 қаңтарына дейін төленуге жататын сома толығымен жойылады. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Тұптура 5 күннен кейін елімізді үшін аса маңызды күн сайлау өтеді. Алматы облысы бұл саяси науқанға сақадай сай, қазір жалпы өңірде 1053 сайлау учаскесі бар. Олардың қазіргі әзірлігін әріптесім Кәмшат Мұхамеджан көріп қайтты. Қаладағы номер 1400 сайлау учаскесі. Қаратал шағын ауданының 2300-ден астам тұрғыны осы жерден келіп өз таңдауын жасайды. Мұндағы мамандар қазір бюллетендерді санап, соңғы әзірліктерін жасап жатыр. Бөлімшедегі қажетті құралдарды орналастырып, сайлаушылар тізімін нақтылап оларға шақыру қағаздарын таратты. Дауыс берушілер міндетті түрде қазіргі жағдайға байланысты бетперделерімен келеді. Мектепте кірген кезде мектептің медбикесі ол кісілердің температураларын өлшейтін құралымызбен өлшеп, сайлау беретін үй жайға жібереді. Енді дауыс беру тәртібін айтсақ, пандемия жағдайына байланысты келіп дауыс берушілерден ара қашықтық, санитарлық талаптың қатаң сақталуы сұралады. Басты бір ескере кететін жайт, сайлаушы тек өзінің тұрғылықты мекен жайы бойынша ғана дауыс береді. Яғни үйіңіздің маңындағы сайлау бөлімшесіне барасыз. Ал сайлау күні жолға шығып кеткен азаматтар алдын ала сайлау учаскесінен тиісті құжат анықтамаларын алып кетуі тиіс. Сондай-ақ ауруханада жатқан азаматтар мен жазасын өтеушілер жабық түрде таңдау жасайды. Ауруханадағылардың бәрі, сол күнгі жатқан ауруханалардың барлығы, сол ауруханада бізде жабық участок бар. Соларда беріледі. Ал енді түрмеде жатқандардың барлығы соттың шешімі шыққанға дейін, егер ол Қазақстан Республикасының азаматы сотталғандығы жоқ болатын болса, сол жерден барып алынады. Бұлар да жабық участок есептелінеді.
Қала бойынша 58 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Әзірге 84 адам үйден дауыс беруге өтініш білдіріпті. Оларға да мамандар барып, үйден дауыс жинамақ. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өз таңдауыңды жаса, жетісулық аға буын өкілдері мен жастар халықты Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің сайлауына дауыс беруге шақырады. Олардың айтуынша, бұл әр қазақстандықтың парызы. Болат Бисултанұлы елде өткен әр саяси науқаннан қалыс қалған емес. Ақсу ауданының тумасы кеңес үкіметіне бері 60 мәртеден аса дауыс берген. 79 жастағы қария мемлекетімізде ұйымдастырылатын әр сайлау өздігінше маңызды дейді. Барлығында ортақ мақсат – халықтың тұрмыстық, экономикалық әлеуетін көтеру. Елімізді дамыған мемлекеттің қатарына қосу. Сондықтан әр саяси шараға қатысу әр азаматтың борышы деп біледі. Қайсын алып қарасаң да бірінен бірі артық некеміз құлшынып, жігерленіп жұмыс істеп жатыр. Міне осы жағдайлардың барлығы бізді терең ойға қалдырады. Осындай халық құлшынып, халық тебіреніп жатқан жағдайда біздер, әсіресе мына аға ұрпақтың өкілдері сыртқары қалуға тиіс емеспіз. Біздер дауысқа алдыңғы қатардағы, алдыңғы шептегі адамдар ретінде қатысып, өзіміздің қалаулы партияға дауыс беруге керек. Мен өз замандастарымды осыған шақырамын. Биылғы мәжіліс сайлауы ерекше кезеңде өтіп жатыр. Пандемия салдарынан зардап шеккен салаларды қайта жандандыруға күш салу керек. Осы ретте бұл саяси шараға қатысып, дауыс беру ел дамуына үлес қосумен тең дейді Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, облыстық Жетісу газетінің бас редакторы Әміре Әрін. Ол халықты саяси науқанда белсенділік танытуға шақырады. Мен бармасам да сайлау өтеді ғой. Қазақстандықтар көп қой деген әңгімені қою керек. Ол заман қазір кетті, мына жаһандану кезінде біз тек қана өз тағдырымызды бірлесіп шешу арқылы, мемлекеттік мүддені бірлесіп шешу арқылы елдің ертеңіне осындай парламенттік, мәслихаттық сайлаулар арқылы белсенді таныту арқылы жететіндігімізді ұмытпағанымыз жөн. Ел болашағы жастар. Оларды елде өтетін сайлаудан тыс қалмайды. Жігерлі жас буын саяси науқанға баруға дайын. Бірі Нұркен Қойшыбаев, облыстық жастар ресурстық орталығының бөлім басшысы. Жастардың сайлауға бару бармауы олардың саяси сауаттылығының таразысы сынды дейді. Қазақстанның кемел болашағы үшін өзіміздің дауысымыздың маңызды екенін біз жастар сезінеміз. Енді қаншама партиялар болсын, өздерінің үгіт насихаттарын жүргізіп жатыр, Қазақстанның кемел болашағы үшін барлығы атсалысып жатқаны белгілі, бірақ та біз жастар талабынан өзіміз Қазақстанның болашағын қай партиядан жарқын көреміз, сол партияға дауысымызды береміз. Айта кетейік, парламент мәжілісінен үміткер 5 партия бекітілген. Қазір олар бағдарламаларын халыққа таныстырып, үгіт-насихат жүргізуде. 10 қаңтарда тұрғындар белгіленген сайлау учаскелеріне барып, өз таңдауларын жасай алады. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы көпсалалы облыстық балалар ауруханасына компьютерлік томограф орнатылды. Дертті дәл анықтауға арналған қондырғы облыс әкімінің қолдауымен сатып алынды. Науқас бойындағы кінәратты анықтайтын аппарат бүгін балалар емханасына тарту етілді. Толығырақ тілші бейне материалында. Кітаға кезек кәдімгідей проблема болған. Бүгінге дейін балалар ауруханасының науқастары компьютерлік томографқа түсу үшін қаладағы медицина орталықтарын кезіп кететін. Енді ешкім ешқайда бармайды. Ауруханаға заманауи құрылғы қойылды. Тәулігіне 30 адамды тексере алады. Компьютерлік томография, бұның бізге беретін диагностика жағынан беретін көп. Себебі бұл 128 срездік көрсеткіш береді. Бұл деген сөз біздің аурухана ауру балалар, науқас балалардың ауруының диагностикасын жетік көрсетіп береді. Себепті әр тканьді қай жер зақымданғанын біз тереңірек көре аламыз. Компьютерлік томограф науқас адам бойындағы кінәратты жедел және дәл анықтауға мүмкіндік береді. Бұдан кейін жасалған емде қонымды дейді мамандар. Мұнда ішек, кеуде қуысы, тамыр, жүрек қан тамыры, онкологиялық аурулар мен ми бас сүйегіндегі, яғни денедегі барлық ауру анықталады. Және дәрігерлердің жолдамасы арқылы кез келген азамат компьютерлік томографияға түсе алады. Жалпы қондырғыны алуға облыс әкімі қолдап 400 миллион теңге бөлінген. Облыс әкімінің қолдауымен осы жергілік бюджеттен ақша бөлініп,
осындай компьютерный томограф сатылып алынды. Бұл зерттеу тегін болады балаларға. Поликлиникадан, емханалардан жолдама алып, осырде тегін өтуге болады. Жалпы область бойынша бізде осындай аппараттар 16 саны бар. Көп салалы облыстық балалар емханасы 230 орындық. Қазір мұнда 113 бала ем қабылдауда. Ал дәрігерлердің көмегіне тәулігіне 30-40-қа жуық науқас жүгінеді. Оның 50%-ына көмек көрсетіліп, ауыр жағдайдағы жеткіншектер ауруханаға жатқызылады. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұхан, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. 2021 жыл басталғалы Талдықорғанда 50 сәби дүниеге келді. Сиыр жылының алғашқы күнінде 10 бала өмірге келіпті. Оның 7-і атұстар. Жирмабринши хасыр, жирмабринши жыл. Жыл басталар сәт қаңтардың бірінде Мақпал Мұқанова перзентін өмірге әкелді. 4 жастағы қызынан кейінгі ат ұстары әулеттің ізбасарына Мұзафар есімі беріліпті. Мен жаңа жылды 31 күні қарсы алып, бір күні таңертең осы емханаға келдім. Олымды бір күні кешке экстренно босандым. Өте қуаныштымын жаңа жылдың алғашқы күнінде. Осындай үлкен қуаныш болып жатыр отбасымызда. Мейрам түні перзентханада 5 акушер-гинеколог, 2 неонатолог және анестезиолог дәрігерлер мен медбикелер тобы кезекшілік етіпті. Олардың кәсіби жұмыстарының арқасында барлық босану сәтті аяқталған. 2 кесіртілігі отасы жасалыпты. Бірі жоспарлы, екіншісі шұғыл. Біздің Талдықорған қаласы облыстық перинаталдық орталықта жаңа жылдың бірінші күнінде 10 бала дүниеге келді. Оның 7 ұл бала, 3 қыз бала. Талдықорғандағы облыстық перинаталды орталық мамандарының мәліметінше, жыл сайын ұл балалар көп дүниеге келеді. Статистика 2 жыл қатарынан атұстар азаматтардың басымдығымен қайталаныпты. Мәселен, 2019 жылы 6759 сәби дүниеге келсе, оның 3460-ы ұл бала болған. 2020 жылы дүниеге келген 6671 баланың 3351-і ұл. Ал Алматы облысы бойынша өткен жылы 50 мыңнан аса сәби дүниеге келген. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Коронавирус бойынша елдегі ахуал. Бір тәулікте 723 адамнан тәж вирусы анықталды. Оның 149-ы Атырау облысында тіркелген. Қауіпті дерт мұнан өзге Алматы және Нұр-Сұлтан қаласында көп анықталды. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 23 мыңға жуық науқас ем қабылдауда. 5328-і стационарда, 17621 амбулаторлық жағдайда. Жалпы елдегі бейті ахуал көңіл көншітпейді. 302 адамның жағдайы ауыр, 40 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына ауыстырылған. Италия астанасында құстар қырылып жатыр, ал Грузияда жаңа жыл қарсаңында әлемде сирек кездесетін жасыл түкті күшік дүниеге келді. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Италия астанасы Римде құстар қырылып жатыр. Қала тұрғындарының хабарлауынша құстар жаңа жылдық отшашудан соң түгел қырылуда. Оны халықаралық жануарларды қорғау ұйымы да растап отыр. 2020 жылдың соңында қала мэрі 31 желтоқсаннан 6 қаңтарға дейін фейерверк атуға тыйым салған. Алайда шектеуге қарамастан Рим аспанында мыңдаған отшашу атылған. Қытайдың Хунань провинциясында жергілікті билік ұзындығы 760 метр болатын аспалы көпірді жарып жіберді. Себебі көпір апатты жағдайда болған. Қирату барысында мамандар әуелі көпір шетіне, кейін ортасына жарғыш зат қойған. Аспалы көпірді жаруға небәрі 10 секунд уақыт жұмсалған. Ал Грузияда жаңа жыл қарсаңында ерекше үй жануары дүниеге келді. Ол Гринч есімді жасыл түкті күшік әлемде сирек кездеседі. Айта кетейік, жасыл күшікпен қатар тағы 7 күшік дүниеге келген. Ғалымдардың айтуынша, әдетте жануарда белеверден көп болса, үйтін түсі ерекше түсті болады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Мәди Әділханұлы, Жетісу телеарнасы. 112-ден келген СМС хабарламаларды хаперіңізден шығармаңыз. Алматы облысының төтенше жағдайлар департаменті құтқарушылары 4 қаңтардан 5-іне қараған түні 12 адамды қар құрсауынан
алып шықты. Құтқару жұмыстары өңірдің үш аумағында тіркелген. Ең қиыны республикалық маңызы бар Шарал Достық автожолының 95-ші шақырымда, яғни Ырғайты учаскесінде болған. Құтқарушылар келіп түскен хабарламадан кейін аталған учаскеге шыққан. КамАЗ, Трикол, Шнерокоротер, арнайы техникаларымен 8 адам жұмылдырылған. Қолайсыз ауа райымен ұйтқыған боран жолды үрлеп тастағандықтан сағатына 2 шақырым ғана жүріп отырған. Қабылданған шаралармен арнайы техника және жабдықтарды қолдана отырып, құтқарушылардың күш-жігерінің арқасында қар құрсауында қалған көліктер таңғы 7:40-та табылған. Абырой болғанда эвакуацияланған азаматтардың ешбірі медициналық көмекке жүгінбеді. В связи с ухудшением погодных условий, сильный буран, метель. Сондай-ақ, біздің қызметкерлермен СМС-хабарламаларды ескермей, жолға шығып кеткен адамдар құтқарылды. 5-ші қаңтар күні сағат 4:00-де Қаратал ауданында, Талдықорған қаласынан 30 шақырым қашықтықтағы Сарыкөл учаскінде қар құрсауында қалып қойған 5 адам эвакуацияланды. Бұдан бөлек Достық станциясының номер 20-ші өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері Шығыс Қазақстан облысы аумағында Достық-Мақаншы автожолының 55-ші шақырымында қар құрсауынан 2 жүк автомобиль машинасын шығарып алды. 4 адамға көмек көрсетілді. Осы жайттерді ескере отыра, азаматтардан осы бағыттарда жол жүруден бас тартуды және 112 қызметі жіберетін СМС хабарламаларды қаперде сақтау керектігін ескертеміз. Әлі де үмітті туыстары 9 жыл бұрын жоғалған Үсенов Әлібек Алтынбекұлын іздейді. Ол 2012 жылы 28 ақпанда кешқұрым үйден шығып кеткен, сонан оралмапты. Туыстарының айтуынша Әлібек Үсенов ол кезде Алматы маңындағы Алғабас елді мекенінің Мәмбетова көшесіндегі 16 үйде тұрған. Жеке куәлігі бойынша 1991 жылы туған. Бойы 180 сантиметр шамасында. Көрген білгендер болса, жақындарымен мына байланыс нөмірлеріне хабарласуды сұрайды. Екі шектің бірін қатты, бірін сәлпелі кембра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбра. Әйгілі бұл өлең жолдарының авторы Қадыр Мырза Әлі, қазақтың халық ақыны, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының егері бүгін туған күні. Қазақ поэзиясының көк жиегін кеңейтіп, мәртебесін көтеруге айрықша еңбек сіңірген тұлға. Қазір тірі болса 86 жасқа толар еді. О, тіршілік, не берсең де арнап бер. Алтын балық ілінетін қармақ бер, бақыт берде бармақтай сойыл бақытты, басып тұрар батпандай бір салмақ бер. Қадыр Мырза Әлінің дәл осы өлең жолдары алғаш 1954 жылы Республикалық пионер балалар журналында жарияланса, тұңғыш өлең жинағы 1959 жылы жарық көрді. Жыр жинақ «Көктем» деп аталған еді. Содан бері ақының 70-ден аса поэзиялық, прозалық, әдеби сын кітаптары жарық көрді. Өлендері мектеп оқулықтарына енді. 200-ден аса әнге сөз жазды. Қадыр Мырза Әлі ұрпағына ұлан ғайыр мұра қалдырған ақын. Қадыр Мырза Әлі қазақ әдебиетінің арнасын кеңейткен, ұлттық ойлау жүйемізді байытқан қазақтың үлкен классик ақыны. 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарында қазақ әдебиетіне, әсіресе поэзиясына революциялық төңкеріс жасаған үлкен тұлға. Бізде қазақ поэзиясының атасы саналатын Абайдан кейінгі мынау жаңа дәуір жазып әдебиетінің үлкен тұлғалары Мағжан, Ілияс, Сұлтан Махмұттар қандай деңгейге шығарса, сол деңгейді одан әрмен көтеріп, поэзияға интеллектуалдық поэзия деген ұғымды кіргізген Қадыр Мырзалыұлы. Қазақтың қадірі Батыс Қазақстан облысының тумасы 1935 жылдың 5 қаңтарында Жымпиты ауылында дүниеге келген. Ол қазақ поэзиясының көк жиегін кеңейтіп, көркемдік деңгейін биіктеткен тұлға. Сонымен қатар қазақ балалар әдебиетінің дамуына үлкен үлес қосқан тұлға. Өз заманында еңбегі лайықты бағаланып, Қазақстанның халық жазушысы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты атанды. Советтік Қазақстан тұсында Совет одағына алыс жақын мемлекеттерге танылған ақын ретінде мойындалды. Тіпті сол Советтік Қазақстанның тұсында екі ақынның аты аспандаса, біріншісі Жұбан Молдағалиев болды, екіншісі осы Қасым Аманжоловтан кейінгі қазақ поэзиясына рухтық, патриоттық өлеңдерді әкелген Қадыр Мырзалыұлы. Қазақтың қадірі қашанда қадірлі, ол достық, парасат орденінің иегері. 1995 жылы Қазақстанның халық жазушысы төс белгісімен де марапатталған. Ұлан Серікұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы.
Жетсулық спортшылар Токио Олимпиадасына 8 жолдама жеңіп алған. Жерлестеріміз биыл лицензиялар санын 15-ке жеткізуді көздейді. Бұл тізімде зілтемірішілер мен балуандар, жеңіл атлеттер мен велошабандоздарға ерекше сенім артылған. Сонымен қатар паралимпиада бәсекесінде де Алматы облысының спортшылары жүзгеден негізгі үміткер. Жалпы жетсулық саңлақтар Жапониядағы жаһандық жарыстан бөлек тағы 12 ірі спорттық шараға қатысуды жоспарлап отыр. Бүкіл әлемдік қысқы және жазғы универсиада мен Азия ойындарында бақ сынап командалық есепте жүлдеге таласпақ. Ақбидай республикалық ауыл спорты додасында топ жарылықта жетсулық атлеттердің басты назарына алынған. Мамандардың айтуынша спортшыларымыздың алға қойған жоспарды орындауға толық мүмкіндігі бар. Өйткені олардың алаңсыз дайындығына барлық жағдай жасалған, қаржыдан қысылмайды. Жылдың аяғына дейін, 2021 жылдың аяғына дейін, бізде тағы да алты үлкен ірі дене шынықтыру сауықтыру кешендері қолданысқа беріледі. Онымен қатар облыс орталығы Талдықорған қаламызда үлкен олимпиадалық стандартқа сай жабық жүзу бассейні қолданысқа беріледі деген жоспарда. Тек қана аудан орталықтарында емес, ауылдық үлкен округтарда бізде қазір кіші дене шынықтыру сауықтыру кешендерінің жаңағы проектілері қарастырылып отыр. Құдай қаласа осы жылдың аяғына дейін олар да салынып қолданысқа беріледі деген жоспарларымыз бар. Және стрит воркаут алаңдар дейміз, мына жалпы халықтың, мына балалардың спортпен айналысу үшін далада көшедегі тренажерлар, және турник, брусия деген сияқты спортпен шұғылданатын үлкен мүмкіндіктер қарастырылып, қазір бүгінгі таңда 130 ауылға қаражаты бөлініп отыр. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Ертең эфирде амандықта қауышайық.